Қайырлы күн, гүлсүйер қауым. Мынау лантана деген гүл, лантана. Гүлі өте әдемі. Таңертең атады, кешке дейін түсі өзгеріп, мынандай болады. Өте әдемі гүл, лантана. Соны көбейтейін деп әлі гүл атып жатыр бұлар, міне. Міне. Жақсы қазір гүлдеп жатыр лантана. Аздап су құям, толтырып су құюдың қажеті жоқ. Сол тамырландырғанда жылдам тамырланады екен. Қазір көрсетейін сіздерге. Міне, лантаны, бұны суға салсаң, тамырланбайды. Бұны обязательно жаңағы грунтқа салу керек. Так, лантана 2 декабрьде салдым, бүгін 18-і. Так, 16 күн болды ма? Міне, тамырын қараңыз. Астынан шығып жатыр да. 2 аптада қандай күшті тамыр беріп тұр. Мынау да сондай. Міне, 2 аптада күшті тамыр беріп тұр. Жылдам өседі, жақсы. Суға салсаң, бірақ тамырланбайды. Топыраққа салып қойсаңыз, міне, мынандай тепличкеге салып қойдым, салаттың азық пакетке. Екеуін числосымен қойып, 2 аптада күшті тамырланып тұр. Өсіріңіздер, лантана дейтін керім гүл екен. Маған ұнады. Сау саламатта болыңыздар. Пока-пока. Заман тыныш болсын, аман болайық.